Сәлем, достар! Сендермен бірге Дартан KZ және де менің досым отыр жанымда. Мұхаммед. В общем, салам жегесіздер, мен Мұхаммед. Бүгін мен Brawl Stars'тан видео жасайтын боламын. Мен өзім жалғыз емес. Мен де бар. Енді бірге түсірейік. Дауысым қатты шығар енді сен көрермендерге. Мен көп видео шықпады, кешіріңіздер. Өйткені мен қалаға бардым, каникул басталды, сабақ каникул бітті, сабақ басталды дегендей. Солай енді, ойбай, өшіп кеттім. Давай енді. Кеттік пе? Қай режимде ойнаймыз? Бравл. Ол ма? Таныстырып болғанша дейін 40 секунд өтті ғой. Достар, мына малға маған код түсті, маған әрине код түскен жоқ. Екі лего мына тоже. Кімге бірінші лего түседі? Маған. Маған түседі. Мен түспеді маған. Давай, Динамайк. Ой, чым. Алдын ашып тұр екен ғой, о да дұрыс қой. Мен көрдіңдер ме, мен қалай өтетінді? Рә. Беш, финт етем. Финт етем, мен алам. Ой, ешек. Оқтамаса, ей, ойбай. Пас. Рә, та, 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 рә, та, та, та. Достар, мен момент. Момент қой. Момент жасына күшті қылып тұрған кезіңіз болған айтшы. Иә. Аны, бірақ мынандай да момент бар іште, фанни момент. Күлкілі. Мен шығып Достар, үлгермей біз қалдым. істей алмай қаламыз, ол вообще бізге істеп кетеді. Иә? Не деген? Не деген везунчик тұр ғой. Қара, мен істеп кетемін. Торт. Ебой. Красавчик. Не алды? Гол. Қалай? Емек алдыра, ана бұл бұны өлтіріп тастады, сосын немесіне. Содан кейін ультамен салды, иә? Го, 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 го. Ой, бля. Басталмай жатып өлемін ғой осымен, е. Неге өлемін мен? Қайран ой. 2400 ақ хпм бар. Өйткені мен тортпын. Күшті кастом екеуі. Блядь. Жайнанан түскенсің ғой. Тартып алды оны. Тартылды, өліп қалды по-любому. Қараңыз, тартуға болмайды по-любому. Блядь. Ол өйткені кішкене ауыр бастар. Хапа. Молодец. Динамиктің жаңағы ультасы дөй кетті ғой деймін да. Мына қанша өлтіріп қалған ба? Ана жаққа теп, мына жаққа теп. Ей, қайда секірдің? Динамик, паус. 6 секунд қалды, достар, бізде. Әлі ол теңбе-тең. Болып жатырмыз. Өлтіріп тастады. Мен өлтірдім. Достар, біз қазір ойнамай жатырық просто. Просто менде Мортис жоқ па? Біз Мортис болса бір шығып жүр. Мә, Жин өл. Жин өлтіріп тастадым ұятпен. Қайта обновление болмаған жақсы болды. Ой, чынды. Какао. Достар, ана просто неме ғой, мина. Ана гол сала алмай қалды ана жынды. Ей, какая жынды? Мен арқамда просто сендер гол қылмай қалдыңдар. Ей, черт. Тепті жүгір. Жарайды. Гол. Түт-түт. Просто мен ғой досым екі гол тыққан. Е, мақтамаш. Сен бір гол тықтың, е. А, мен звезда керек қой енді. Мақтамаш. Ал, е, Папалайо. қабылдаймын ба суперселді? Шығып кететін. Достар, күте тұрыңыздар. Қазір мен оған бір сөйлесіп жіберейік. Достар, біз сөйлесіп болдық. Анау бірдеңке бірдеңке деп отырып жатыр. Ба. Айтар, достар, ана біз оған сөз қалғанбыз. Бізге боқтап қашып кеткен. Сосын өздері келіп бізге кешірім сұрап жатыр. Да? Қалай екенін көрді ғой құтырған. Е, ящикті ашса, е. А, ящикті ашма. Мортис! Деп өтірік. Адам шошыттың ғой. Шок қаласың ғой. Ал, кеттік. Достар, мен аба мен не берушімін енді. Екі лега түскен соң, бірінші лега маған түсті. Жоқ, маған түсті. Екі лега бірінші маған түсті. Ма, екі лига анаған бірінші түсті, ал бірінші лига маған бірінші түскен. Достар, мынаған ең бірінші досыма ең бірінші Спайк түсті. Содан кейін Крау, ой, содан кейін, содан кейін Леон түсті. Достар, Содан кейін Крот түсті. Достар, үш лега түсті, сосын е, мақтамай, өтірік бір пайыз өтірік айтпай, Крау түскен жоқ саған. бір пайыз Сэнди түсті, сол төрт леганы алдым. Енді жырттық қой. Суперсел тарт! Ешек. Кучма. Бля, тағы өлем. Ой, басталған сияқты. Тарт! Әкесінің баласы. Yok var. Прикинь. Өліп қалдым. Стенами, достар. Прикол болды ғой. В общем, жүгір әкеңнің баласы. Тура жейсің. Ой, бля! Сөндіріп жатыр ғой. Өлетін болдық қой. Пипец. Кончено, екі гол. Ну нахрен нам шашты. Tamam ба? Давай. Достар, бізде тағы да сөйлесіп қалдық. Кеттік. Бір бір апай келіп қалды. Сонымен сөйлесіп қалдық. Енді видеоға кедергі жасайды кейде бізге де. Е, бәсе, шығарам. Бәсе. Осы нервылар ғой тиетін. Ту деп. Алды. Ту деп. Е, нормально, нормально ғой, қойшы әлі. Не бітімді ғой, бірақ мынау оп-оңай. Барли, Юкасмас. Ра-та-та-та, ра-та-та. Ей, суперсел ойна. Гол кірмеді. АФК гол кіргізбей қойды дей. Бля, ана ульта таста жерді. Ойбай, қаш. Видео түсіріп жатырмын. Давай, давай. Пас бердім. Ал, ал, ал. Ой, бля. Өлдің ғой. Байқұс-ау. Гол! Мен АФКшникпін. Е, yok. Түгірік. Мен түсесің ғой. Тағы жеңілдік қой. Супер сил. Қара, ал, да, өзінше про, Жүз пайыз. 100%, в общем, неме. 100% дейді Бірақ ғой. ойнамайды. Екі рет гол шығып кетті, бірақ ойнамайды. Достар, қазір біз беруіміз керек бәрін. Ош. А? Награда за помощь. Награда за поимку. Онда мен оған Кроумен пере берейінші. Джесси, ну, показать надо выбрать. Ну, Джесси. Не дейді анау? Е, Қазір сені мамаң келіп Алып кетті қоямын. Достар, ананы біз шақырғалы отырмыз жанымызға. Достар, біз Clash Royale түсіреміз ғой деймін қазір. Иә? Мен түсіремін ғой мен. Давай екеуміз шайқасайық. Екі кете ұтыламын мен. Достар, мал Clash Royale жекесі күшті еді менен қарағанда. Енді мен пьесас ойнаймын ғой, достар. Мен де екінші лигада жатырмын мен ұйықтап. Ха, екеуін түсір. Блядь. Қайда? Қайда лақтырған өзің түнен аласың ғой. Бля, ана жақта мен өліп тастадым. Мен кресло сияқты отырайын дегенде. Онда ана жерде отырмын. Ха, Турелден құластадым. Бә. Жеңілетін болдық қой. Денис. Мен тур едім ғой. Е, ана жақта, иә? Денис деген бір адам жүр ғой, иә? Ал енді қара. Қайрангендерді көресің бе? Білесің бе? Білемін. Сонда Денис деген бір қыз бар. А, сол ғой де. Әне Денис мені өлтірді. Бә, Денис қыз болып мені періп тастады. Бә. Рә, т, т, т. Рә, Қайдағы нәрсені айтып кеттік. тигізсің ғой атың. Мен ғой. Достар, мен черт айдап тұрмын, неге екенін білмеймін енді. Мен сенен қараған тез жүгіремін, ұқтың ба? Ой, бля. Өлетін болдым мен. Ятай. Ай, ай, қайран, ай. Достар, мына шорт ойнамайды де. Бүкіл барилда ғой. Не чортсыңдар, ойнамай алдыңдар былай. Өліп тұрсыңдар. Достар, мен деген ойнай алмай отырмын. Ойнамайды екен. Ей, легенда мен періп тастады. Достар, өйткені ол кубок аз, мен секілді көп емес. Көп мен секілді жынды 8000 кубокқа жақын қалса енді переді ғой. Ей, мақтанба, мен онсыз да переме. Шығасың ба не? Шығамын. Достар, мен мына красавчик ғой. Ды. Анда миллион пипец қой. Қазір деп мой жекізетін болды ғой. Давай шын деймін ба қазір анаған. Е, қойшы, гитара жетпей. Достар, біз покон аламын. Е, е, болды, шешеңнің баласы. Е, боқтамай, подписчиктер боқтаған көреді не. Мен боқтаған жоқпын, шешең баласы дедім. Мен боқтаған жоқпын, қарындасым. И. Какая е, қарын. Қар бүйтесің. Рә. Рә, осылай ойнайды. Өліп түсу деген. Қатты жүгіремін. Мен сенен қатты жүгіремін. Бля, өл! Үлкен зор. Бля, Сига деген екеумізді де Бір өлтірді. жақтан жүруге болмайды екен. Ух, тимей қалды. Динос. Ой, тоқтан тиді. Бә! Бір адам бір Сига бар ғой, бір адамға жақындамау керек, өйткені МЗ в общем бүйтеді. Бір адамға тисе бүкілін алып тастайды сол. Блин. О, 3-те 18 дейді. Бір ақ адам өлтірді ғой. Мен ғана өлтіріппін ғой. Кімді? Мен МЗ-ны. Ай, МЗ не. Покажет МЗ. МЗ покажет. Покажет. Міне, не деген проблема? Әне біреу де тимеді. Сен құтқарып қалдың. Мен ба? Иә. Қалай? Минадан. А, мен маған тиді ғой. Аха. Давай қыру керек, достар. Ебать. Давай. Ух, тащи, ух. тащи, тащи. Қашу керек. Даги, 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 даги. Мына біреу тиді. Динамайкты өлтірдім. Бля. Достар, қазір мен енді ультаны жинайын да беремін ең соңғы жағы. Жүріп жатырмын мен деген. Бля, өліп қалдым. Прикол көрсетейін ба? Қарап тұр. Қуып кетті. Кірінге бой окончен деген кезде. Воронның солай бір тілісі бар. Достар, біз видеомызды аяқтайық. Ал ендеше сау болыңдар.